Курстун Нзарлпен күтіп отырған Азиз Амалазлар, Ханди Жасар ТВ каналының Азиз Ихласпентлері. Мене сонда әжай кеше сілер менен пайызлы шаңырағызын миман болып тұрғанымыздан жүді қуаншылымыз. Әлбетте, біз Жасар ТВ каналы қалы жариялағанымызды, бүгінгі сазы кеш көрсетуінің Азиз миманы, сол эстрадамыздың қош хауаз қосықшысы Марияш Тажғалиева. Жанлы хауазда бүгін студиямызда қосық атқарады. Сонда жанлы намаш ертіп отырған хәм қосықшы, хәм де сәзенделеріміз бар, оларды да таныстырып өтсек, Хайтбай Тажибаев, Махмуд Зухуров, Азизбек Айчанов та бүгін студиямызда. Құрметті көрсетуіміздің қатынасушылары, хәм де әлбетте Марияш апа, студиямызға қош келіпсіз дейміз. Бүгінгі күн әр біріңізге әумет алып келсін. Әлбетте, концертіміздің көркемлік басшысын таныстырып өтсек болады. Бүгінгі концертіміздің көркемлік басшысы әр дайымғыдай композитор Ажназаға Пахрадинов. Қадірлі телетамаша көрер, енді сіз бізді интернеттегі YouTube, Instagram, ВКонтакте, Facebook, хамде Одноклассники, социал тармақлары қалды тамаша ету мүмкінетіна иесіз. Сонда латын харплері болған КР харплерінен бір бос орын қалдырып, 777-08 мәнзіліне өз тілеклеріңіз, сұрауларыңыз, хамде әлбетте SMS хабарларыңыз болса, бізге жоласаңыз болады, өз нөбетінде оларды оқып естіреміз. Бүгін көрсетуіміздің қаһарманы, эстрадамыздың қош хауаз қосықшысы Марияш апа Тажғалиеваға арналған сұраулар, тілектер болса да, әлбетте сол латын харплері КР харпін теріп, бос орын қалдырып, 777-08 мәнзіліне жоласаңыз болады. Демек, біз бүгінгі көрсетуімізді бастаймыз. Марияш апа, және бір мәрте студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Әлбетте, сазы кеш көрсетуіне мұрат еткенімізде, қандай ой пікірлер қиялыңыздан өткен? Әмде, бұл концерт көрсетуімізге тайырлану барысы қандай болды? Енді, сазы кеш көрсетуін ең бірінші көргенімде жүда бір қуандым, себебі бұл көрсету жүдә бір неғыл десем болады. Үлкен бір тәжірибе алып келеді жасларға. Кішкене болса да сол өзінің үстінен ісілейді қосықшылар. Соның үшінде сондай біздерге қосықшыларға үлкен бір неғыл десем болады. Сондай көрсетулер керек, жауапкершілігі үлкен, халқымыздың алдында сондай концертлеріміз берсек, жүдә бір біздерге үлкен бір неғыл десек, көп ұмкәнетлер ашып береді. Әсіресе жасылар сондай концертлер берсе, өзлерінің үстінен істесе деген көп бір нелеріміз бар, алдына қойға мақсетлеріміз бар деген үміттілеріміз. Құшты жақсы. Мене бүгін сазылы кеш көрсетуінің 6-шы санында, сіз бүгінгі көрсетуіміздің басты қаһарманына айланып отырсыз. Алдыңғы көрсетулерімізді де көріп тамаша етіп барған болсаңыз керек. Енді көрсетуіміз хақында пікірлеріңіз қандай? Алдыңғы атқарушылар хақында? Құшты жақсы. Хаммесі жақсы атқарды. Хаммесін жақсы көрдік, тамаша еттік. Хаммесіне ендігі шығатұғын қосықшыларымызға да хаммесіне үміт тілейміз. Енді жанлы хауазда қосық атқару қиын емес пе? Жүда қиын. Ол үлкен жауапкершілік талап етеді. Хәмде бұл үлкен минет талап етеді. Өзінің үстінде ісілеу керек. Көп уақыт минет ету керек. Міне аз уақыт ішінде осы көрсетуге шақырылғанынан басылатына балаларменен бірге біздер хәмеміз бір неғыл десек болады. Тез аз ғана уақыт арасында осындай шөлкімлестіріп, жалы Ажназ хәмесі жалы неде болу керек дегеннен кейін албырап, хәмеміз музыкаларды жалы шертіп, сондай хәмеміз жиналып, сондай неғылып қалдық. Қызған таярлық басыланды. Қызған таярлық басыланды. Ол бір жағынан шаршысақ та, бір жағынан хәмеміз бір-бірімізбен сондай бір үйдің баласындай болып десек болады. Сондай творческе не пайда болды да хәмемізде. Йош Ильхам. Йош Ильхам. Бір-бірімізбен тұсқандай. Көп уақыттан бер бұйындай болып жиналмап едік. Сон үшін Ажназға да рахмет. Сондай шөлкемлестіріп адырыпты. Халқымызға сондай концертлер ұнаметіп адырмыз. Енді бұл үлкен жауапкершілік талап етеді. Енді оны қазір телевидение арқалы халқымыз өзі баға береді. Көп деген тілдерде қазір қосықлар таярлап келдік. Оны енді концерт барысында көріп барады.
Шүді жақсы. Әлбетте, көрсетуіміздің алдыңғы санларында, сол телетамаша көрлеріміз, амаласамыз арасында, бұл хатте жанлы хауазда емес, фонограмма болу мүмкін дегенде пікірлер білдірілген етті. Ал хақатында болса, біз қазір тұрдан-тұр эфирдеміз, әмі уақытта сол сәзінділеріміз жанлы атқаруда намаш еткен болса, ал қош хауаз қосықшыларымыз жанлы атқаруда өз қосықларын сіздерге ұнам етеді. Әлбетте, бүгінгі қосықларыңызды әр қилы тілдерде болады деп айттыңыз. Енді көбінесе қайсы мазмұнда қосықлар атқарылады? Мухаббат хақында ма? Әлбетте. Қосықларымыздың репертуарымызда мухаббат туралы қосықларымыз көп. Орысша қосықлар бар. Ватан туралы қосықларымыз бар. Жасылар бап қосықлар бар. Құласы... Әмесі халқымыздың кеуіл кейпиятын көтеру үшін арналған. Кеуіл кейпияты зор болады. Әлбетте. Әлбетте, әр бір тамаша көй көрі отырып, ең дәстепкі қосышының атқаратын қосы қандай болады екен деген ой пікірді ойлайды. Ал қосышы болса, өз нәубетінде қандай қосы атқарсам екен деп қиял сүреді. Бүгінгі концертте, бүгінгі көрсетуде ең дәстепкі атқаратын қосыңыз қандай? Һәм не үшін бұл қосты таңдағансыз? Бұрын енді Құрал Бердахов намасына табарма едің яр қосығын 87-88 жылары айтып, басқа намада айтып жүрген едім. Қазіргі уақытлары Ұлбиба Абдулаева намасына Ұлман Каримулаева сөзіне табарма едің ярдың Ұлбиба Абдулаева намасына айтып адырппыз. Ол намасы лирика. Соның үшін қазір Ұлбиба Абдулаева намасына көплеген қосықлар айтып жүріппен, соның үшін лирикадан басылай жақпан, енді олда мұхабат туралы табарма едің яр қосығы. Ұлбиба Абдулаева өз нәубетінде сол белгілі Кеңесбай Абдулаевтың композитор, Кеңесбай Абдулаевтың перзенті. Әлбетте, қосықлары, намалары халқымыздың кеуіне қонатығын намалар. Сізге әумет тілейміз. Әлбетте, жанлы хауазда атқарып жүрген қосықларыңызды әрдайым тыңлап жүрпіз. Себебі сіз әрдайым жанлы хауазда қосы атқарып келгенсіз. Һәм сізді сахнаға мұрат етеміз. Мархамат. Осы орында телетамаша көрерменге және бір мәрте естетіп өтсем. Алыстағы жақынларыңызға мәлім етсеңіз болады. Бізді интернет арқалы, яғни YouTube, ВКонтакте, Одноклассники, Инстаграм, хамде Фейсбук арқалда тұрдан тұры тамаша ету мүмкіні бар. Соның үшін алыстағы жақынларыңызға тұрдан тұры жанлы хауаздағы ешті концертімізді көруге ұсын сетсеңіз болады. Сонда ақылатын қарпілері болған КР қарпінен бір бос орын қалдырып, 777-08 мәнзіліне тілеклер, әсімістер болса жоласаңыз болады. Демек, концертімізді басылаймыз.
Рахмет, Мариша Па, сау болын, саламат болын деймес, лапызыңыз бұнан да бәлент болсын. Кейінгі атқаратын қосығыңыз қандай қосық? Ендігі қосығым, енді бұны репертуарыма қосқан себебім, қарейсізлігіміздің ең бірінші жылымда, осы балам мираста бір жаста еді, қарғалпа халық қосығы толғында айтып шыққанман, соны репертуарыма да қосқанман. Сол кезде Гүлзар ансамблінің қызлары ойын ойнап, әмеміз жақсы программамен шыққанбыз. Соның ұшында балалардан со балалармен қосылып, соңында программаға қосылды. Жүді жақсы. Мархамат, тыңлаймыз. Енді бірнеше сұраулар мен СМС хабарларға өтсек. Көпшілік қосшылар айтады, сол өз репертуарында қосшылардың саны көп болса, әмде әлбетте сол қосшының тәжірибесі мен атқарушылық қабілеті де соншалық жоғары болады деп. Сіз бұл пікірге қандай пікірдесіз? Не дейсіз? Репертуар дейсіз бе? Енді дұрыс. Дұрыс айтасыз, енді репертуар көп болуы тиіс, бірақ уақыттың өтуімен сол репертуарға ол адам қайтып келіп, оған басқаша қатынаста болады. Себебі өмірдің өтуімен ол адамның өмірге қатынасы қандай болса, қосыққа да қатынасы солай болады. Себебі өмірдің ойлы қырлы жерлерінен өтіп болғаннан кейін мысалға қайтып айтсам болады ләзет. Мысалға мен өзім бұрылары мұхаббат туралы қосықты
айтыр айтып шықсам, кейінгі уақытлар мұхабат туралы қосыпты, түсініп айтқан боламанда, дәртілі қылып, дәрт қосаман. Солай емес пе? Соның үшін репертуардың көп болғаны жүді жақсы, бірақ оны байытып, дәртілі етіп айту, ол басқаша. О жасларымызға әмеге репертуарының көп болғаны шебемес, ол да минеттің бір түрі, ізленіс, әмесіне әумет тілейміз. Әлбетте, сіз жұда дұрыс айтып атырсыз, себебі жаңағы сіз айтқандай жасылық дәуірде инсан өзі сол сезімнің қадырын білмейді, түсінбейді, аңлап жетпеген болады, ал уақытын өтуіме аңлап жеткеннен кейін сол сезімдерді жүректен шығарып айтады. Соның ұшында халқымызға, телетамаша көрермізге де сол жүректен шыққан сөз жүрекке жетіп барады дегенде, әлбетте, кеуіл еш ұнам етеді. Қазір латын қарпілері қайыр қарпілерін серіп бір бос орын қалдырып 777-08 мәнзіліне әсіміз қабар жолаған замаласыларымыз бар, оқы бестірсен. 41-55 абонентті жолаған «Ассалам алейкім баршеге, Мария Шапа, хауазыңызға көз темесін тақта көпірден шынар» деп өзін таныстырған екен, бұл 94-20 абонентінен. Сонда 41-55 абоненті «Ассалам алейкім баршеге, Мария Шапа, хауазыңыз талмасын, жұмысларыңызда аумет, нөкістен Гүлбахар апаңыз» деп әсіміз қабарын жұмақлапты. 27-72 абонентінен «Ассалам алейкім баршеге, нөкістен Гүлнара, қазір үйде үйдің ағзаларымен біргелікті тамашалап отырмыз, эфир жақсы өтіп атырпты, аумет табыстар тілеймін» деп ісіміз қабарын жұмақлаған екен. Бұл 27-72 абонентінен келген ісіміз қабар, не ташық білдіреміз. Сонда яқы YouTube-тан келген Абатбаева Ұлбосын самаласымыздан келген ісіміз қабарымыз. «Ассалам алейкім хамеге, қармаң хауазыңыз талмасын, сізге хамде ансамбль құрамына табыстар тілеймін, аумет яр болсын. Әзіз тапа шаршамаң» деген екен, рахмет айтамыз. Кейінгі ісіміз хабарымыз Тоқташ Тажғалиевадан жетіп келген. «Сәлем жастар каналы, жұмыстарыңызға сәттілік. Мария Шапа, сізге тілерім, өнеріңіз алға өрлей берсін. Сіз бенен мақтанамыз» деп ісіміз хабарын жұмақлаған екен. Рахмет. Менің Қазақстанда сіңілдерім болады. Көріп отқан болса, бәріңе сәлем. Жұда жақсы. Әлбетте тұрдан-тұр эфирдің сондай жақсы ұмканияты сонда. Бізді тұрдан-тұр эфир арқалы алыстағы жақыларымыз тамаша ету ұмканиятына ие болады. Әлбетте, бізді со Алматыдан тамашалап отырған бәрші жерлестерімізге жанлы сәлемлерімізді жолап қаламыз. Нәубеттегі ісіміз хабарымыз YouTube-тан сол Лібар Зарипевадан келген. «Сәлем хамеге, Мария Шапа, сізге балент паруас тілеймін» деп өз ісіміз хабарын жұмақлаған екен. Хәм нәубеттегі ісіміз хабарымыз Азат Азатовтан келген. «Сәлем жастар, Марияш Тажғалиева, сізге аумет тілеймін, дауысыңыз шыңларға шыға берсін» деп Азат Жарылқағанов деп өзін таныстырған екен, міне ташылық білдіреміз. Демек, бұл біздің телетамаша көрерімізден, қазір бізді тікелей эфир арқылы тамашалап отырған замаласыларымыздан жетіп келген ісіміз хабар еді. Және бір мәрте мәнзілімізді есетіп өтеміз, латын қарпілері КР қарпін теріп, бір бос орын қалдырып, 777-08 мәнзіліне тілекілер, сұраулар болса жоласаңыз болады. Енді ләззет жаңағы сіздің айтқаныңыздай репертуар мәселесінде бұрынғы 40 ансамбліне сіледік қой біздер 86 жылдан бері. Сол кезде мені Апуэт Мұхабат Қадыр Қылауовтың қосығы шыққан еді. Сол кезде жарыс баққа әмеміз айтып жүріппіз, енді түсінсек те түсінбесек те. Енді. Қазіргі уақытта ол қосыққа басқаша жандасып біздер. Қазіргі уақытта басқаша айтып атырыппыз. Соны қазірде репертуарымызға қосып, балалардан ілтимас етіп, мені Апуэт Мұхабат Қосығын інәм етпекші мен. Жүді жақсы. Мені тәрк етерде жастық, сен келіп қалдың.
Жапа, әлбетте қауазыңызға ғап жоқ, ажайып атқару болды. Енді сұрау мен мұражат бекшімен, әлбетте сіз жастық дәуірде эстрадамызға кіріп келдіңіз. Міне, сол сіз эстрада кіріп келген дәуір менен, қазіргі дәуірдегі эстрадамыз арасындағы айырмашылық неде деп білесіз? Өзгерістер бар ма? Әлбетте өзгерістер көп. Біздер көп минеттедік. Бірақ біздердің минетіміз еш уақыт көзге көрінбеді. Себебі видеокамера, сотка, фотоаппарат, еш нәрсе жоқ еді. Біздер тек ауыз екі, ана жерде болдық, мына жерде болдық. Тек мына, мысалы, көшеде көріп қаламыз, өздерімізді істеген замандастарымызды, соларды көріп қалған кезде туысқандарымызды көргенде сұрасып, бұрынғы бірге болған гастроль сапарларымызды айтысып, сондай ауызекі нелер қалған оғаны. Абылай ешқандай неғыл десек болатынандай сурет, я болмаса видео ма, не клипке алу, болмаса әмесі жалы хауазда, мынандай шнур, мынанда гитара, бас гитара бір жағымызда, соло гитара бір жағымызда, екі клавиш. Әмесі шнурларды неше сағат жинап, неше сағат құрып, әмесін күтіп отырамыз, таңғы бесте гостиница кеп, шаршап ұйқылаймыз. Әме қара минетпенен қосқышылықта жүрдікті. Одан союзды гастрольларда жүргерлерімізде
келемс ауылға. Ауылға келгеннен кейін һәмме районларда жүреміз ді. Сонда бір қызық уақиялар болатын еді. Еш тыңбаймыз ді. Ешқандай фонограмма деген жоқ. Записи ету не деген. Сонда жағы мына қазіргі мына балам Мирас еш есімнен кетпейді, мына Тақтакөпір районында осындай деп қозғайтып тұрсам, қызларға тасап кетемін ғой, ойыншыларға ұстап тұрмын деп, енді жылап не қылады деп айтып атсам, бір нәрсе деп өтіп баратқандай да, деп қарасам, Мирас өтіп баратыпты да. Перзентің сахнада жүрді. Сахнада деп маған қарап, деп өтіп баратыпты. Сөйтіп былай кетепті, қайтадан айналып былай өтепті. Содан қызларға деп қараймын да, қызлар айтады, ау ен не қылайық. Қолымыздан босап кетті де. Демек сондай қызықты уақиялар қалған. Сондай қызықты уақиялар. Әме балаларымыз сондай өсті де. Әме қызықшылардың. Қазір енді өздерінің балалары бар, нелер бар. Сондай қиыншылықтарда, неде гастроль сапарларында жүрдік қой енді. Бариш апа, бұл сұрауды бекарға берген жоқпан, себебі сіз сол жаңа атқарудағы сол ниетті көрдім деп атырсыз. Міне одан кейін білесіз, сол фонограмма, аранжировка, хамде компьютерде қосушыларымыз өзінің қосуларын атқарып кетті. Енді қазір замалар раважланып, қазіргі дәуірге келіп, және сол жаңа хауазда қосу атқару жолға қойылып отырды. Енді қайсы бірі мақұл деп ойлайсыз өзіңіз? Енді бәрі қосқышы болғаннан кейін жаңа хауазда айту керек ті. Бәрі вокал деген сабағымыз бар міне. Ұстазбыз, міне Азиз Айтжанов біледі, консерватория бітіріп келді. Айтбай біледі, Тәжібай вокалист. Вокал деген сабақ, әр бір қосқышы вокал сабағын өту керек, әр бір қосқышы вокалист болу керек. Спортсмендей, әр бір жалы атқару ол спортсменнің күнде таярлық көрген дейді залда. Солаймыз бе? Жылай жақсы. Сол дәрепке қосқышыларды соған шақырамын мен. Жылай жақсы, рахмет айтамыз. Бізге әзір замаласыларымыз әсіміз қабар жолап атырды, оларды оқып естірсем. Света Шарапова-дан жеткелген әсіміз қабарымыз, Мария Шапа қауазыңыз талмасын. Сонда яқы эстрадамыздың және бір белгілі уәкілі Аламберген Өтепов, Мария Шапа сізге әуметтілімен қауазыңыз талмасын деп ажайып тілекілерді жолаған екен. Нәубеттегі әсіміз қабарымыз, Ұлбосын Абатбаева-дан жеткелген Мария Шапа класта айтатығын Элегия Аманулаеваны айтып берсеңіз қауазыңыз талмасын деп әсіміз қабары жұмақлапты. Меніңше сіздің класстас достарыңыздың бірі болса керек. Сіздердің концертмейстер қыз. Нәубеттегі әсіміз хабарымыз Гүлбахар Сұлтамұратовадан жеткізілген. Ассаламу алейкум, қалайсыз жастар ТВ дөрітушілері, қармаңыз. Мария Шапа хауазыңыз талмасын, ләйім шаршамаң, алдымызда аман жүрің. Қаныкөлден Сабиров Азизбек деп өзін таныстырған екен, міне ташылық білдіреміз. Кейінгі әсіміз хабарымыз Шадыбек Юсуповтан келген. Сәлем ләззет апа, қармаң, шаршамаң көрсету зор, әр бір санын қалдырмай көріп барамыз. Әр біріңізге әумет тілейміз деп Мария Шапа жақсы тілектер білдірген екен, міне ташылық білдіреміз. Сондай-ақ Қаляштан жеткізілген әсіміз хабар Ютубтан. Марияш Тажығалиеваға денсаулық, бұнан да үлкен биік шыңдарға жете берсін, табыстар тілейміз. Біздердің мақтанышымыз болып жүре бер апажан деп, Қаляш деп әсіміз хабарын жұмақлапты. Сіздің сіңліңіз болса керек. Кейінгі әсіміз хабарымыз Аймира Тәлжановадан келген. Ассаламу алейкум жастар каналы, ләззет апа жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Марияш апа тек биіктерінен көріне берін деген жақсы тілектер білдірген екен, міне ташылық білдіреміз. Кейінгі әсіміз хабарымыз 47-15 абонентінен. Ассаламу алейкум, Мария Шапа, концерт зор басланды. Сізге әумет гитаристерге де қармаң, музыканттарға айрықша сәлем жолдаймын деп өз әсіміз хабарын жұмақлаған екен, міне ташылық білдіреміз. 77-15 абоненті тұрақлы біздің телетамаша қойымыз, тыңдаушымыз Нарбаев Орынбайдан жеткізілген әсіміз хабар. Ассаламу алейкум, ләззет апа, жастар ТВ зор, қош хауаз иесі Мария Шапа, қосуларыңыз әжайып, жанға жағымлы, хауазыңыз сөнбесін. Өмірде әумет хамде жұмыстарыңызда табыстар тілеймін. Жастар ТВ жамаатіне де рахмет, көрсету әжайып өтпекте. Құрметпен Нарбаев Орынбай. Біздің тұрақлы тамаша қойымыз әжайып тілектерін білдірген екен. Мария Шапа, ендігі атқаратын қосығыңыз сақтанда да айтып берсеңіз. Ендігі атқаратын қосығымыз Өзбекстан мемлекеттік консерваториясының белгілі композиторы Дилерам Аманулаеваның Еккедір Ташкент қосығын таза бір вариантын ұсынбақшымыз. Оны балаларымыз өздері қыз
қысқа уақыт ішінде. СМС хабарлар жетіп келіп атырды, бірнешесін оқып естірсем. Арай Көпжасарова, СМС хабар жолыған кеш жарық, Марияш апа үлкен бейкілерден көріне беріңіз. Сіз бенен мақтанамыз деп Қазақстаннан сәлем деп СМС хабарын жолыған екен. Бізде өз нәубетінде бізді Қазақстаннан тамаша етіп атырған замандастарымызға айрықша сәлемдерімізді жолап қаламыз. Кейінгі СМС хабарымыз, Марияш апа, Аумет хауазыңыз талмасын, Қараөзектен Дидархан деп өзін таныстырған екен, минеташылық білдіреміз. Хам нәубеттегі СМС хабарымыз Болат Аралбаевтан. Ассалам алейкум, Марияш апа, сізге Аумет тілеймін, ініңіз Боқай деп СМС хабары жұмақлапты, рахмет. Бұл енді Боқай студия. Есіңізде болса, карантинде челленджлер болды. Әлбетте. Со студияға үлкен минеташылық білдіреміз. Қазақстанмен бірге көрген болсаңыз, бір-екі челлендж жасадық. Соң үшін минеташылық білдіреміз, халқымызға үнәме еттік, ол жүді просмотр көп YouTube-та. Со, Боқай студиясы мен біргелді. Келін, со, карантин дәуірінде, со, интернет тармағында көплеген қосшыларымыз жанлы хауазды қосығат қарды.
Сухосу атқару ұсынысы кімнен келді, ұсар ақында да айт берсеңіз. Субукай студиясы бір күні телеграмнан маған Маришапа, сондай ана туралы жыр Қазақстанмен бірге айта жақпыз, деп айтасыпа, қосыласыпа деген ұсыныс болды. Айтайын ден, енді карантин жаңа басыланып адырыпты, халыққа бәрі қосығайтымыз керек. Содан басылан кетті, содан айтып, сондай тайырланып, концертке шығатындай болып олды, бір басқаша болды. Қолғыланы? Ауы, хам мені, ал мен жағы неге түсуім керек деп. Жұда жақсы болды, олды өз алдына бір челлендж болды. Оның үшін Букай студияға минеттаршылық білдіреміз. Жұда жақсы. Бір емес, екі қосық атқарғансыз, сол екінші қосықты атқарып шығу ұсынысы кімнен келіп шықты? Ол да сол Букай студиядан. Сөздерін өздеріңіз таңламадыңыз? Жан досым қосығы, ол бұрыннан бар жақсы көретін қосықларымыздан бірі. Ол да жақсы болып шықты деп ойлаймыз. Оған да көп деген тамаша көлерден жақсы бір алғыстар алдық. Жүді жақсы. Және де тілекілер әсіміз қабарлар жетіп келіп адырты. Мария Шапа, хауазың жаңлай берсін, алдымызда ғамеше аман жүрін. Жастар тұвығыда Ауме Тақаташтан жеңіңіз көрім жай әсіміз қабар жолаған екен. Нөбеттегі әсіміз қабарымыз, ассалау малейкім, ұстазым Мария Шапа, хауазыңыз талмасын, еш уақыт шаршаман, ғамеше алдымызда аман болын. Концерт зор бол батырпты, сәзінділерге де рахмет. Лазитапа, шаршаман деп әсіміз қабар жолаған. Бұл Үнкар Сәрсенбаевадан жеткен әсіміз қабар. Рахмет айтамыз. Кейінгі сымыз хабарымыз Алибек Үсеновтен жетіп келген. Ассаламу алейкум, ләззет, Мария Шапа, сәзенді жігітлер. Тікелей эфир, концерт бағдарламасы жүда зор болып атырды. Рахмет сіздерге, шаршамаңлар деп Алибек деп өзін таныстырған екен. Және бір мәрте рахмет айтамыз. Әмеге рахмет. Кейінгі сымыз хабарымыз Руслан Жолдасбаевтан жетіп келген. Ассаламу алейкум, сіңілім Марияш, хауазың шаңлай берсін, денсаулығыңыз бекем болсын, мәртебеңіз бұнан да биік болсын, үлкен сахналардан көріне беріңіз деп апаң Сахабаева Баян деп өзін таныстырған сымыз хабарының соңында. Әжайып тілекілер үшін міне ташылық білдіреміз. Мария Шапа, әлбетте жақсы тілекілерді естікенде адамда қандай да бір еш сезім пайда болады. Және де қос қатқарыңыз келеді. Әлбетте. Енді сахнада қаял қызларымыздың саны жүді азды, қарабық эстрадасына қарайтың болсақ. Мен енді қызлардың, қыз қосықшыларымыздың азығы қаққында емес, ал олардың кино мәдениеті қаққында сұрау бермекші едім. Қаял қызлардың образы қандай болу керек деп ойлайсыз сахнада? Сахнада енді әлбетте эстрада қосықшылары эстрада жанрында өз алдына болады. Милли қосықшылар милли киінгені жүді ұнайды ма, милли қосықшылардың енді әр кімнің стилі әртүрлі, қосыққа қарайды. Жүді мәдениетті киінгені жақсы көремен, әмде өзін жеңіл ұсылап білсе, өзін еркін сезсе, еркін ұсыласа, еркін тұтса өзін, қосығына сай болса, ең басылысы мәдениетлі. Солай емес пе? Әлбетте. Бізге замаласыларымыз жолаған әсіміз қабырлар бар, оларды оқып естірсем, егер қарсы болмасаңыз. Ассаламу алейкум, Мария Шапа, дұрыт өшілігіңізге табысылар тілеймін, хауазыңыз бар, құла балентте жаңлай берсін деп Гүләйім Аметова 8009 абоненті сымыз хабар жолаған екен. Нөбеттегі сымыз хабарымыз Дильфуза Тұрғанбаевадан жетіп келген. Ассаламу алейкум, Мария Шапа, сізге табысылар тілеп қаламыз, қызыңыз Хүрлиманға да әметлер тілейміз. Құрмет, менен Дильфуза шәкіртіңіз деп сымыз хабарын жұмақлапты, міне ташылық білдіреміз. Кейінгі сымыз хабарымыз Дамир Толыбаевтан жетіп келген. Ассаламу алейкум, концерт зор болып атырды, рахмет, хауазыңыз талмасын, Мария Шапа деп сымыз хабарын жұмақлаған екен. Кейінгі сымыз хабарымыз ассаламу алейкум, ұстаз, сізге Аумет оқушыңыз Сапар Мұрат 0882 абонентінен жетіп келген сымыз хабар. 0747 абоненті, ассаламу алейкум, Мария Шапа, хауазыңызға көз тимесін, сізге Аумет 0747 абоненті деп сымыз хабарын жұмақлапты. Кейінгі сымыз хабарымыз болса Меруерт Умаровадан жетіп келген. Алматыдан сәлем, Мария Шапа, қазақша қосықтардан болсын деп сымыз хабарын жұмақлапты. Әлбетте әзір ғана тыңладық, біркелкі тыңладыңыз деген үміттеміз. Кейінгі сымыз хабарымыз ассаламу алейкум, жастар ТВ дүрітушілері, Мария Шапа, сізге Аумет, хауазыңыз талмасын деп Саманбайдан Қойшыбаев Рахат деп сымыз хабарын жұмақлапты. Не ташық білдіреміз.
Нәбеттегі сымыз қабарымыз. Ассаламу алейкум, Арешапа, жұмысларыңызға тасқын табысылар болсын. Концерт кеулдегдей болып атырпты. Сазы кеш көрсету өдірудушілеріне рахмет айтамыз. Шымбайдан Манзура деп сымыз қабарын жұмақлаған екен. Манзура, сізге дәрінің ташылық білдіреміз. Әлбетте, өз нәбетінде бізді тамаша етсеңіз. Жаңыл атқарудағы ешлі қосылар біздің студиямызда, біздің көрсетуіміз арқалы жаңылайды. Мариша апа, мне қазір ғана СМС хабар тикарына сол қызыңыз Хурлиман хақында, һәм өзіңізді атыңызды айтып кеттіңіз, ұлыңыз Мирас. Оларды сіздің жолыңыздан бара тұрды, оларды қосып атқарады. Оларды тәрбиелеу мәселесі қандай болды? Ұстар хақында да айтып өтсеңіз. Әлбетте, сол сахнада жүріп, гастроль сапарларында жүріп, балаларға ітібар беру қиын кешпеді ме сізге? Кім жәрдем берді? Енді қиын кешпеді. Басқа кәсіпті елейма десе, бәрібір де осы қосылықты менің дарауымды елеп кетті. Қызымда, баламда со мәдениет һәм көркем өнер колледжінің эстрада бөлімінде оқыды. Қызым өзімде оқыды. Қазіргі уақытта Қарақалпақ мемлекеттік университетінің бірінші курсында музыка факультетінде оқып отырыпты. Не қыл десем болады. Енді қосықшылық жаман кәсіп емес. Егер де жақсы қосықшы болса, мен еш уақыт қарсы емеспін. Себебі әр кәсіптің әм не несін әм қиын тарепі болады. Қиын тарепін, әмесін жеңіп, әмесін неғыл десем болады. Жақсы айтып үйренсе, вокал үйренсе, менгере алса, мен еш уақыт қарсы емеспін оған. Демек, бұл бағдарды өздері еркін түрде таңдаған? Әлбетте. Сіз еш мәжбүрлемегенсіз? Мәжбүрлемеген. Тәрбие мәселесінде қатты болсыз ба? Себебі сахнада біз көреміз, сіз жүда нәзік, сондай бір романтик, сезімтал хаял қыздарымыздың образындасыз. Үйде де сондайсыз ба, яғни болмаса тек сахнада ма бұл образ? Енді керек жерінде қаттығол, керек жерінде жұмсақ, өзімді олардың орнына қойып көремен, өзім олардың орнында болғанда қандай болама, мысалы переходной возраст болады, мен де солардың кезінде қандай болдым, сосын оларды түсінуге әрекет етемін, соның үшін онша бақыра бермеуге тырысамынды. Және бір қызықтырған сұрақ пайда болды да. Сіз енді эстрадамызға кіріп келген уақытында, ол уақытта перзентіңіз болмаған болуы мүмкін да. Енді перзентлі болған Марияш Тажығалиева менен сол қыз уақытында перзентлі болмаған, ана болмаған уақытында Марияш Тажығалиеваның ортасында айырмашылық, яғни болмаса бір қандай да бір өзгеріс болды ма? Себебі көпшілік аналар жақсы біледі, ана болғаннан кейін бүткілі хаялдың өмірі өзгеріп кетеді. Дүрітушілікте болсын, өмірде болсын. Дұрыс, хайаланның өмірінде хайаланға ұлыма искусствода қатты қиын. Енді мен бірінші балалы болған кезімде атанам бар еді. Атанам қатты маған сүйеніш болды. Баламды бағысты, қарасты, ұлыма гастроль сапарларына кете берді. Қолап-қуатлады, жұмысынан қалма деді. Бірақ қызымда мен атанам жоқ, атанам қасымда болмады, соның үшін қызымда қиналын қырадым, азмас үзіліс болды, сахнадан қалып қойдым, одан кейін 2007 жылдан басылап мәдениет һәм көркем өнер колледжіне шақырылдым, содан бері ұстазлық етіп атыппан, әм қосықты айтуға әрекет еттім. Демек, өмірдің ашы, дұшы күндерін әлбетте сол қосыға. Әлбетте, хаял адамда, әмі адам көру шарт. Соларды басқаннан кейін де, ашы, дұшыны көргеннен кейін де, әмі адам, әмі нәрсені көргеннен кейін де, бір нәрсеге ерсесен. Солай емес пе? Әлбетте. Меніңше, сол қиыншылықлар, сол барлық, сол өмірдің сынаулары сізді күшті хаял образында сахнада пайда етті деп ойлаймын. Ендігі атқаратыңыз, қосыңыз қандай қосық? Ендігі атқаратыңыз қосыңыз жаған эстрадасынан «Любовь настала» қосыға. Мархамат.
глубине она ждала. И вот проснулась, и глаза свои открыла. Біздіңіз бұнан да бәлін болсын. Бізге СМС хабар жолап атырған замаласларыңыз бар. Солардың ішінде әлбетте көпшілікке белгілі халқымыз сүйетін Өзбекстан Республикасында қызмет көрсеткен артист Айгүл Надыровадан ғажайып тілектер жеткізген. Ассаламу алейкум, ләззат қарман. Әр дайымғыдай концерт бағдарламасын қызықты етіп алып барып атырсыз. Рахмет сізге деген, рахмет сізге. Мария Шапаға үлкен әумет тілейміз. Хош хауаз иесі хамде кеулі пәк инсан ретінде құрмет етіп жақсы көреміз. Құрмет пенен Айгүл Надыровада біздің хабарымыз жолдапты. Кейінгі СМС хабарымыз және бір кәсіплесіңіз Қарақалпақстан Республикасында қызмет көрсеткен артист Гүлнара Мунтеевадан жетіп келген. Дүрітушілікте Аумет Мария Шаршаман концерт кеуілге қонылып өтіп атырыпты деп ажайып тілектерін білдірген екен. Гүлнара Бадан келген СМС хабар. 37-47 абоненттен келген СМС хабар. Ассалам алейкум, Мария Шапа, оқушыңыз Шақсанеммен концерт зор болып атырыпты. Тахатастан сәлем. Ләзит апа, сізге де Аумет деген екен. Рахмет айтамыз. Ниташылық білдіреміз. Кейінгі СМС хабарымыз Ерлан Қасымовтан жетіп келген. Мария Шапа, сізге денсаулық, дүрітушілік табыстар тілейміз. Қасымова Рамиля, Қасымов Ролан, Қасымова Эльвира, хамде Қасымов Ерланның атынан деп. Туысқанлары, шаңырақ ағзалары атынан ажайып тілектерді жолдаған екен. Новиттегі СМС хабарымыз Гүлзададан жетіп келген. Сіңліңіз, ассаламу алейкум, Жастар телеканалы, концерт үшін рахмет. Мария Шапама Аумет жұмыстарында табыс тілейміз деп. Сіңліңіз, Гүлзада да біздің хабарын жұмақлапты. Нәбеттегісіміз қабарымыз 29.03 абонентінен.
Баршиге ассалам алейкум, Мария Шапах. Хауазыңыз бұнан да жаңлай берсін. Концерт зор, шаршамаң, жұмысларыңызда аумет. Өзіңізге беккем денсаулық тілеймін деп Назым хан деп өзің таныстырған екен. Әжайіптілікілер ұшымыне таршық білдіреміз. Әлбетте, қазір концертіміздің бір саат уақыты өтті. Режиссеріміз қазір сәл танепіс қыламыз деп атырыпты. Бір қостан соң деп атырыпты. Әлбетте, бір қостан соң танеписке өтетін екенбіз. Қазір сол танепистен алдын қандай қостың ғаймыз? Енді жақында ғана көрген болсаңлар, Жасылар каналы да клипім шықты, Гапке өлде қосығына. Әлшер Дұспанов намасына, Алтынгүл Өтеньязова сөзіне. Соны балаларменен тағы да бір таярлап, енді бүгін халқы наметеміз Гапке өлде. Махамат. Сызқарысларын айрықшаңнан сүйді
Таңда бәлін болсын. Азиздері тамашай көлілер, кішкене тәне пішер алаймыз. Бізден Алсаспан, Жасар ТВ каналы тамашай етуді дауам етің.